Кеше Шымкентте кезекті жол апаты түн ішінде Нұрсат шағын ауданында болды. Қан орталығына жақын жерде 4 автокөлік соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, кеш сағат 9:00 шамасында Nissan Qashqai көлігін басқарып келе жатқан азаматша Арғынбеков көшесінен балалар ауруханасының көлік тұрағына қарай бұрылмақ болыпты. Осы кезде тежегішті басып, қарсы беттен келе жатқан көліктерді өткізіп жіберген әйел орнынан қозғала берген кезде оған келіп ВАЗ көлігі соғысқан. Ано ішке кіріп кеткен ғой заборға. А, заборға кіріп тұр ма сонда? О, кіріп, жа, бері шығарды ғой. Сонда мынау екі машина осы жерде тұр ма? А, мынарада ұрған, сөйтіп ана қалды. Бұл жол апатынан тек көліктер ғана емес, балалар ауруханасының қоршауы да бұзылды. Абырой болғанда адамдар аман. Қазір полиция қызметкерлері жол көлік оқиғасының қалай болғанын анықтап жатыр. Күндізгі сағат 1-лер шамасында Желтоқсан және Байтұрсынов көшелерінің қиылысында жол апаты болды. Мұнда екі Mercedes-Benz көлігі соғысып қалған. Бұл жол апатынан көлік жүргізушілері мен жолаушыларының ешқайсысы жарақат алған жоқ. Автокөліктерге едәуір материалдық шығын келген. Қазір полиция қызметкерлері қай Mercedes-тің жүргізушісі жол жүру тәртібін сақтамаған анықтап жатыр. Қойылсын.